Әрбір мұсылман ата-ана білуі тиіс ең маңызды 4 қағида. Ассалаумағалейкум, құрметті тыңдарман қауым. Бала Алла тағаланың пендесіне берген рақымы да, сонымен қатар сынағы. Алла елшісі оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, былай айтқан: әр қайсың бақташысың, әрі әрбірің өзіңнің жайламың үшін жауап бересіңдер. Иман бақташы, ол өзінің жамағатына жауап береді. Еркек өз отбасының бақташысы, ол өз отбасына жауап береді. Әйел күйеуінің үйінде бақташы, өз үйіне жауап береді. Үй қызметшісі өз иесі мүлкінің бақташысы, ол өз мүлкіне жауап береді. Баласы бардың да, енді балалы болайын деп жүрген отбасының да алдында бір сауал тұрары анық. Ол Алла тағала разы болатындай балаларымызды қалай тәрбиелейміз? Олардың бақытты болып, ең жақсы қасиеттерін аша түсу үшін не істеуге болады? Ол үшін біз сіздерге төмендегідей 4 қағиданы көрсете кетеміз. Бірінші, өзіңізді тәрбиелеңіз. Ең алдымен өзіңізді тәрбиелеп, өзіңізді жетілдіріңіз. Өйткені балаларыңызға қанша ақыл кеңес берсеңіздер де, олар бәрібір сізден үлгі алатын болады. Асыл дініміз исламның көркемдігін балаларымызға көрсетіп, олардың бойына сіңіріп өсіру өте маңызды. Екінші, жұбайыңызды сүйіңіз. Жұбайыңызбен үйлесімді де жылы қарым-қатынас орнатуға тырысыңыз. Жанұядағы ата-ананың бір-біріне деген қарым-қатынасы өте маңызды. Өйткені баланың келешектегі неке түсінігі, қарым-қатынасы балалық шақта көргеніне байланысты болмақ. Қазақ халқында ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің деген дана сөз бар. Баланың келешек өмірі тікелей отбасындағы қарым-қатынастан бастау алады. Еріңіздің жақсы қасиеттерін дәріптеп, мақтап отырыңыз. Егер сізде ұл бала өсіп келе жатқан болса, ұлыңыздың осы көркем қасиеттерді бойына сіңіріп өсуін қадағалаңыз. Ал қызыңыз болса, онда еріңіз қызына әрі оның анасына қамқорлық көрсетуі керек. Үшінші, балаларыңызды гаджетке үйретпеңіз. Қазіргі технология дамыған әлемде көптеген ата-аналар балалары алдансын, немесе көңілі басқаға аусын деп, қолдарына планшет, ұялы телефон ұстатып, немесе компьютер, теледидардың алдына көп уақыттарын өткізуге мүмкіндік беріп қояды. Мұнда еш хайыр жоқ, еш жақсылық та жоқ. Сондай-ақ, сіз балаңыздың денсаулығын құртуға, әрі дұрыс балалық шағының болмауына себепші боласыз. Оны толықтай ашылуына кедергі келтіретін жаман әдетке үйретесіз. Балаңыздың әлдебір бағдарламаны, не болмаса мультфильмді көруіне белгілі бір уақыт беріңіз, және оның қандай мазмұнда екеніне қатаң қадағалап отырыңыз. Сондай-ақ, балаларыңыздың көретін материалдары ислам құндылықтарына қайшы келмеу керек. Ал басқа уақыттарда оларды өзге маңызды істермен айналысуға баулыңыздар. Төртінші, балаларыңызға мейірімді болыңыз. Біздің ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, балаларға өте мейірімді болған. Әл-Акра ибн оның жиені Хасанды сүйіп жатқанын көріп, менің 10 балам бар, бірақ мен оларды сүймеймін деген екен. Сонда оған пайғамбарымыз, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, бұлай деп жауап береді: өзі мейірімді болмаған жан мейірімге кенелмейді. Балалар Алла тағаланың
бізге сеніп тапсырған аманаты. Өзіміз ата-ана бола тұра, Алланың бізге берген осынау ең қымбат аманатына сүйіспеншілікпен, мейірімділікпен қарамау мүмкін емес қой. Жұбайыңызды сүйіңіз, осы сүйіспеншілікті балаларыңыз көріп өссін. Оларды аялап, оларға кешірімшіл әрі мейірімді болыңыздар. Құрметті тыңдарман қауым, сізге мәліметтер ұнаған болса, арнаға тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып кетіңіз.